Мәссаған, счетты көріп шок болдым. Бір шашлык алсаң, екінші шашлык тегін, ыстық шай тегін, шаймен бірге ерекше айва тосабы тегін, стейк 2500 теңге. Және өзіме қатты ұнағаны – қой етінен жасалынған ыстық кәуап, өте дәмді және жұмсақ. Бұл халал отбасылық Айва кафесі екі қабаттан тұрады. Бірінші қабатында үлкен зал бар. Өзім көрген осы кафенің үш ерекшелігін айтқым келеді. Бірінші ерекшелік: ас мәзіріндегі акцияда тұрған тамақтар үстел үстінде жазулы тұрады. Екінші қабатында жарық, кең зал орналасқан, екі намазхана және ойын алаңы бар. Кафенің екінші бір ерекшелігі: ойнап отқан балаңызды өзіңіз емін еркін тамағыңызды ішіп отырып, үлкен экраннан қарап, көріп отыра аласыз. Үшінші ерекшелік: келушілерге келеңсіздік тудырмас үшін және қызметкерлердің қауіпсіздігі үшін тамақ таситын арнайы лифт бар. Тегін екі вип караоке бөлмесі бар. Мәзірдегі бағалар өте қолжетімді. Осындай тегін акцияларды жіберіп алмас үшін парақшасына тіркеліп және астаналық таныстарыңызға жіберіп қойыңыздар, олар да осындай жеңілдіктерді жіберіп алмасын.